Ассаламу алейкум, аймағы аймаңнан көзге түсетін, байрағы күнге шағылысқан, қойнауы қазынаға толы қазақ елі, қазақ жері. Армысың дүние құбылса да, дінге берік, дінгегіне айналған ділге адал, Алласын таныған ұлыл. Сіздермен бірге әдеттегідей сәтті күн болсын бағдарламасы. Сабақты ине сәтімен дегенде, Құдай сәтін салып аптаның тағы бір тамаша күнде өздеріңізбен көрісіп отырмыз. Ендеше алдағы жарты сағатта бізден алыстамаңыздар. Себебі бүгін біздің бағдарламада сіз бұрын соңды естімеген, көрмеген ақпараттар айтылып, еш жерде жарияланбаған, былайша айтқанда ыстығы басылмаған сюжеттер ұсынылатын болады. Және студиямызға өте қызықты әрлі әңгіме өрбіту үшін арнайы құпия қонағымызды да шақырып қойдық. Ол қонақ кім болды екен? Бірге көрейік. Құпия қонақ деп кәдімгідей интрига ұстатып қойды ғой. Енді айттым ғой, ақсәуле, көрерменді қыздыра білу керек, аудиторияны қыздыру керек, солай қызық емес пе өзімізге де? Енді құпия қонақ деп келіп отырған қонағымызды маскамен отырғызбай жүрме? Жарайды, енді деннің саулығының құпиясын білгілеріңіз келе ме? Оның жауабы спорт. Таңғы жаттығумен айналысып, қан айналымдарыңызды жақсартып, ой жүйелеріңізді орнықтырып алыңыздар. Кезек жаттықтырушыларымызда. Қайырлы күн, қарағандылықтар. Бүгінгі кезекті жаттығуымызды бастаймыз. Яғни бүгінгі жаттығуларымыз біздің иық бұлшықеттеріне, аяқ және де икроножны, яғни балтыр бұлшықеттеріне арналады. Бірінші жаттығуымыз, яғни трастер деп аталып, бұл жерде біз екі бұлшықетті, екі бөлікті іске қосамыз. Яғни ол мысалға иық және де аяқ бұлшықеттері. Яғни аяқты иықтың көлемінен сәл алшақ қоямыз. Диагонал, яғни диагонал түрінде аяқты қоямыз да, яғни осы қалыптан қарапайым отырып тұрып жасаймыз. Бірақ бұл жерде, яғни гантельдермен, немесе сіздер гантельдеріңіз болмаса, 0,5 бөтелкеге су құйып жасасаңыздар болады. Иықтың деңгейінде қолымызға гантельдер ұстаймыз, яғни осы қалыптан отырып 90 градусқа дейін отырамыз және жоғары қарай қолды көтереміз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Осы қалыптан, яғни жұмыс жасаймыз. Мен иықтың жаңағы бұлшықеттерін өте жақсы сезіп тұрмын. Және де аяқтың мышцалары өте жақсы жұмыс жасап жатыр. Осы жерде, яғни 15-20 рет жасасақ болады. Дем аламыз, дем шығарамыз. Жақсы. Келесі бізде аяқ бұлшықеттеріне көшеміз. Яғни диагонал бағытында екі жаққа біз бағытты, яғни қадам жасаймыз және де дізені көтереміз. Ол былай жүзеге асады. Оңға қарай бір қадам және дізені көтереміз. Солға қарай бір қадам, дізені көтереміз. Яғни дізені неғұрлым жоғары көтергеніміз дұрыс болады. Кеттік. Яғни дем алыс бұл жерде де. Дем аламыз, дем шығарамыз. Тағы да. Дем аламыз, дем шығарамыз. Тағы да. Дем аламыз, дем шығарамыз. Осы қалыпта екі жаққа да 10-10-нан жасағанымыз дұрыс болады. Дізені неғұрлым жоғары көтерсеңіздер болады. Келесі. Балтыр, яғни икроножный мышцаларға арналған жаттығуларды жасаймыз. Ол үшін бізге жаңағындай осындай ауыр заттар қажет болады. Бұның орнына жаңағы ауыр заттар толтырылған сөмке алсаңыздар болады. Қарапайым 5 литрлік бөтелкелерді алсаңыздар болады. Балтыр бұлшықеттері өте мықты. Сол себепті ауырлау зат алуға қорықпаңыздар. Жанынан көрсетейін, яғни міндетті түрде ешқандай бұның қиындығы жоқ. Алға қарай көтерілу арқылы түсеміз, көтерілеміз, түсеміз. Яғни аяқты осылай көтеру арқылы жұмыс жасауымызға болады. Алдынан көрсетейін, қарабаңыздар, ешқандай қиындығы жоқ. Жоғары жақта кішкене фиксация жасауға болады. Яғни тоқтап қалғанымыз да түсеміз. Тоқтап қалып, сәл түсеміз. Дем аламыз, көтергенде дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Осылай 10-15 рет жасасақ болады. Осымен біздің бүгінгі жаттығуларымыз аяқталды. Бізбен бірге болыңыздар, бізбен бірге шынығыңыздар. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Аман сау болыңыздар. Осы дәріханаға талай шапқылап жүрміз ғой енді, бірақ сонда тұратын сатушыларды фармацевт айтады, дұрыс па? Сатушыларды деп кәдімгідей. Сатушыларды да. Иә, жалпы осы олар тек сатушы ғана емес, фармацевт дәрілік түрлерді дайындау және халықты сапалы дәрі-дәрмекпен қамту және емдеу алдын алу мекемелеріне жіберу, сондай-ақ дайын дәрілік түрлер мен медициналық мақсаттағы бұйымдарды
босату жөніндегі маман. Және де ақсы өле бүгін 25-ші 42 дүниежүзілік фармацевт күн екен. Сол үшін сұрап жатқанымды барлық фармацевттерді кәсіби мерекелерімен құттықтаймын. Сіздердің білімдеріңіз бен еңбектеріңіздің арқасында біздің азаматтарымыздың өз өмірінде қауіпсіз, тиімді және сапалы дәрілік заттарды, медициналық бұйымдар және фармацевтикалық қызметтерді қолдану мүмкіндігі бар. Иә, фармацевтика күні жайлы бізде дайындаған тамаша сюжетіңіз бар екен, олай болса бірге көріп бағалайық. Жиырма бесінші қыркүйек бүкіл әлемдік дүниежүзілік фармацевтика күні. Фармацевтика дәрілердің адам мен жануарлардың организмдерін тексеретін және дәрілерді іздестіру, шығару, сақтау, дайындау және сату мәселелерімен айналысатын ғылым түрі. Фармацевтің міндеті халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуді ұйымдастыру, дәрілік препараттарға және медициналық мақсаттағы бұйымдарға сұранысты айқындау, сол және өзге дәрілік препараттарға қажеттілікті айқындау және дәрілік заттардың қорын толықтыру жүзеге асыру керек. Фармацевт дәрілік препарат препараттарды олардың құрамы бойынша, оларды дайындау және өндіру технологиясы бойынша, науқасты емдеу барысында аурудың алдын алу мақсатында леспе және жанама әсерлерді білуі тиіс. Сондай-ақ ол өсімдік препараттары мен дәрілік шөптер, олардың әсер етуші заттары мен қолдану принциптерін білуі керек. Халықаралық кәсіби мереке осы күні 1912 жылы Халықаралық фармацевтика федерациясының құралуымен ұйымдастырылды. Бүгінде оған бүкіл әлем бойынша 3 миллионнан астам мамандарды біріктіретін 137 бейінді ұйым кіреді. Жыл сайын көптеген елдерде өткізілетін ұлттық сауалнамалардың нәтижелері бойынша фармацевтер сенім деңгейі бойынша әртүрлі мамандықтар өкілдерінің бестігіне кіреді. 2014 жылғы кезеңге дейін арналған үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы шеңберінде үкімет алғашқы салалық бағдарламаны бекітті. Отандық фармация өндірісі одан әрі даму басымдығына ие болды. Бүгінгі таңда қазақстандық фармацевтикалық кәсіпорындар осындай өнім шығаратын шетелдік өндірушілермен қатаң бәсекелестікке түсуге мәжбүр. Қазақстандағы медикаменттердің жиынтық рыногы шамамен 6000 атауларды құрайды. Қазақстандық фармацевтика өндірісі отандық денсаулық сақтау саласын 30% дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етеді. Фармацевтикалық өнеркәсіп дамып келе жатқан сала бола отырып, жалпы саны 79 кәсіпорыннан тұрады. Олардың қатарында ірі де, ұсақ та медициналық өнімдерді шығаратын өндірістер бар. Сонымен бірге Қазақстанда шығарылатын дәрілердің 90%-дан астамы неғұрлым ірі 6 зауыттың үлесіне тиесілі. На фармацевтика мамандығына қарап отырып, ішімнен ойлап қоямын, біздің үйдегі мамаларымыз да негізі кішігірім фармацевт маман екен, иә. Қай жеріміз, бір жеріміз ауырып қалса да, бірден мына дәріні ішу керек, ана дәріні ішу керек деп қайдан дөп табады деймін да, мысалы, арнайы білімдері де жоқ оны оқыған. Иә, менде кішкентай кезімде анам көрсететін, бірақ одан кейін күрделі дәрілерді басқасын мен біздің көрші ағамыз тұрады, әкемнің інісі. Екі үй қатар тұрады, біз екеуміз бірге салғанбыз деп. Құрылысын айтып кетсем, сол жерде мен жеңгем тұрады, сол жеңгем дәрігер. Сол Теміртаудың ауруханасында өзі жаңағы ауыз, құлақ, мұрын, сосын жаңағы тамақтың дәрігері, бірақ біз оны жалпы хирург қылып жібергенбіз ғой. Қандай аурумен ауырсақ та сол кісіге барамыз, сол кісі бізге бүкіл дәріні белгілеп береді. Жаңағы арнайы қол қойылған қағаздарды да сол кісіден аламыз. Ой-ой, сендердікі рахат екен, ә? Үйде жатып емделе бересіңдер деп па? Жалпы осы фармацевт мамандығы сондай бір ерекше маңыздылыққа ие мамандардың бірі ғой. Сол себепті де біз осы орны бөлек мамандық иесін бүгін студиямызға қонақ қылып шақырып отырмыз. Әдемі әңгімеден қап қалмаңыздар. Ал мейманымыз келгенше жұлдызнамаға кезек бере тұрайық. Бүгін жағымсыз әдеттеріңізді саралап, олардан құтылудың жолдарын іздеңіз. Сүйгеніңіздің жақындарымен кездесуіңіз мүмкін. Уайымдамаңыз, бәрі жақсы өтеді. Торпақ, өзіңізді жеңіл сезінесіз. Күн сондай керемет болмақ. Бүгін сіздің кейбір қалауларыңыз орындалмақ. Сүйіктіңізге арнайы романтикалық кеш ұйымдастырып, керемет көңіл күй сыйлаңыз. Егіздер, жалқаулығыңызды жеңіп, ертеңге ешқандай шаруа қалдырмаңыз. Өміріңізге жаңа өзгерістер енгізуге тырысыңыз. Маңызды шешім қабылдаудың арқасында басқалардың алдында беделіңіз өседі. Шаян, бүгін ешкіммен сөз таластырмағаныңыз жөн. Жаймен иә деп келісе салыңыз. Сізге айтылған сынға да мән бермеңіз. Ол да бүгінгі күннің бір сынағы. Сүйікті адамыңызбен қосылып, достарыңыздың ортасында болыңыз. Арыстан, бүгін көп адамның қынарлығын көтеруге тура келеді. Калориясы көп тамақты қолданбауға тырысыңыз. Бүгін бір сымбатты адаммен кездесуіңіз мүмкін.
Бикеш, жақындарыңыздың әр қиындықтары мен сізге айтқан сырларына мән беріңіз. Олар сізге сенгендіктен іштеріндегі сырларын айтып отыр. Қолыңыздан келсе, оларға деген көмегіңізді аямаңыз. Тараза, сүйгеніңізге керемет кеш сыйлауға мүмкіндік туып тұр. Біреулердің сіздің бақытыңызға көзі тимеу үшін ағынан жарылып, әрбір адамға ашыла беруді қойыңыз. Саршаян, бүгін бүкіл қиындықтарыңызға күле қарап, оларды жинесіз, болашаққа үлкен жоспар құрыңыздар. Егер сіз бойдақ болсаңыз, бүгін екінші жартыңызды табуға мүмкіндік туып тұр. Үйде отырмай, отырысқа, қонаққа барыңыз. Тағдырдан қашып құтылмайсың деген сөз бар, бірақ тағдырды күтіп отырмай, өзіңіз де қимылдағаныңыз жөн. Мерген, бүгінгі күн сізге сәттілік әкелмек, сіздің көтеріңгі көңіл күйіңіз, үй ішіңіз бен достарыңызға нұр шашып, өте жақсы әсер етуі мүмкін. Сүйіктіңізбен отырып, болашақты жоспарлайтын 10-15 жылдан кейін қандай болатындарыңызды армандайтын күн. Әрбір қарым-қатынаста болашаққа үмітпен қарау керек. Тауешка, бүгін қабылданған кейбір шешімдер сіздің өміріңізді жақсы жаққа қарай өзгеруіне себепші болады. Сүйіктіңізбен жақсы қарым-қатынас жасау үшін оның кейбір айтқан сөздеріне мән беруді үйреніңіз. Көбірек әзілдеп, көбірек күліңіз. Суқиғыш, күндізгі жұмыстарыңызды ысырып қойып, таңертен ұйқыңызды қандырып алыңыз. Ағзаңызды демалдырып алғаныңыз өзіңіз үшін пайдала. Бүгін маңызды кездесу болуы мүмкін. Сол себепті айналадағы адамдарға ұнауға тырысыңыз, бірақ тым әсірелеп кетпеңіз. Балықтар, сүйіктіңізбен ара қатынасыңызды дұрыстаңыз, жеңіл сезімге беріліп, сүйіктіңізді ренжітіп алмаңыз. Таңдаған адам қатты қызғаншақ, сенімсіздігі де бар, сол себепті өзіңіздің махаббатыңызды көрсетіп, айналаңызға жылулық сыйлаңыз, үй ішіңізбен өзіңізге бір күндік демалыс сыйлаңыз. Ал арнамызға қосылып жатқан көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгін фармацевтика күні қарсаңында бізбен әдемі әңгіме құратын, сұхбат құратын осы саланың маманы, дәрі-дәрмек саласының маманы, фармацевт Төлебаев Ерболат. Қош келдіңіз. Қайырлы таң барлықтарыңызға, рахмет мені шақырып отырғандарыңызға. Жалпы бүгінгі сауалнамада қатысуға толықтай дайынмын. Жақсы, тамаша. Керемет көңіл күймен келген сияқтысыз. Олай болса, бірінші сұрақ, Қазақстанда жалпы фармацевтика саласы қаншалықты дамыған? Жалпы, егер де соңғы тәуелсіздік күнінен бастап осы уақытқа дейінгі уақыттарды салыстыратын болсақ, жылдан жылға бізде фармация саласы немесе фармацевтика саласы дамып келе жатыр. Жылдан жылға бізде жаңадан тауарлар, сауда орталары пайда болып жатыр, оның кейбіреулері Қазақстанда өндіріліп жатыр, көптеген өндірістік кәсіпорындар ашылып жатыр, яғни кәсіпорындардың орындары ашылып жатыр. Бірақ қанша дегенмен де бұл әлі жеткіліксіз, дамитын әлі бағыт-бағдар, алда жолда көп жоспарлар бар. Соны іске асыру мақсатында бүкіл осы фармация саласына қатысты мамандардың барлығы бірге атсалысып жұмыс істеуде. Қазіргі таңда негізінде алып қарайтын болсақ, фармацевтикалық өнімдердің ішінде негізінде дәрілік заттар да, медициналық бұйымдар да бар. Оның 42-сі бізде жаңағыдай кәсіпорындар өздері өндіретін болса, жалпы 148 өндірушілер бар. Соның 42-сі Қазақстанның дәрілік заттарының өндірушілері болатын болса, қалғаны медициналық бұйымдарды өндіреді. Осыған орай жалпы бізде Қазақстанда соңғы 5 жыл бұрынғы мәліметтерге сүйенетін болсақ, бізде не бары 6000-ға жуық, 6000-нан астамы сауда орталары болатын болса тіркелген, ал қазіргі таңда бұл көрсеткіш 7000-нан астам сауда орталары тіркелген туралы мәлімет беріліп отыр. Бұл деген көрсеткіш Қазақстанның фармацевтикалық нарығында қажетті препараттар, сауда орталар бар дегенді білдіреді. Яғни ассортименті кеңейіп жатыр деген сөз. Фармацевтиканың саласы осы препараттардың болуы, соларға деген сұранысы және олардың өтуі медициналық мақсатта қолданылуымен сипатталады. Жалпы осы айтын келгені. Жалпы жаңағы кейбір дәрмектер өзімізде өндіріледі дедіңіз ғой. Осы Қазақстанда өндірілетін жаңағы фармацевтикалық жаңағы заттар, медициналық сұраныс осы әлемдік деңгеймен салыстырғанда қаншалықты сұраныста, деңгейде қаншалықты көбірек көп өндіріп жатыр олар? Жалпы, егер де салыстыратын болсақ, әлемдік деңгейде әрине бізге әлі жету бір талай, бірақ бұл салада да бізде әлі жетістіктер бар. Ол жетістіктерге айтатын болсақ, бізде ең ірі 4 аймақтан кәсіпорындар бар фармацевтикалық. Ол бізде Шымкент қаласы бірінші орында, одан кейін Алматы облысы, Алматы қаласы, сосын Қарағанды қаласы.
Әрине, айтып отырғанда 42 өндірушілер, дәліз заттарының өндірушілері бар болғанмен, олардың көбісі шетелге экспортта бермейді. Әрине, бұл заңдылық осы шетелге біздің препараттар арқылы шығарылуымен сипатталады, яғни макроэкономикамен байланысы. Дәлік препараттарының осы шетелге шығарылуы осы көбінесе бізде мысалға Химфарм, Шымкенттегі зауыт, я, қазіргі сандағы атауы Санта, Польфарма групп. Сол фармацевтикалық зауыт шетелге өзінің препараттарын тасымалдайды. Тек қана тұмынды елдеріне ғана емес, сонымен қоса Шығыс Европа, Азия мемлекеттеріне тасымалдайды. Бізде дәр-дәрмектің жетіспеушілігі осы бірнеше жылдар бұрын карантин кезінде, ковид кезінде көрініп қалды, негізі өзіңіз байқадыңыз ғой. Енді осыдан кейін бізге одан әрі өндірісті дамыту керек сияқты. Қалай ойлайсыз жалпы өзіңіз? Дұрыс айтасыз, ковидтен кейін негізінде ондай біршама құбылыстар байқалып отырды. Олардың ішінен негізінде осы препараттардың жетіспеушілігі көбінесе ол стационарлық деңгейде, яғни науқастардың аурухана деңгейінде препараттармен қамтамасыз етілуі. Бірақ бұл мәселе де шешіліп отыр. Тек қана импортқа тәуелді болмас үшін бізде ТМКК аясында немесе оны толықтай айтқан кезде тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі шеңберінде және мемлекеттік міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында препараттармен қамтамасыз етілу, оның ішінде отандық өнімдермен қамтамасыз етілу 33% артып келе жатыр. Осыған орай қазіргі Қазақстандағы ауруханалар, медициналық мекемелер дәлік заттармен сол ковидтің заманынан салыстыра келе біршама артуда қамтамасыз етілуі. Бұл енді дәрімен қамтамасыз ету жүйесінің біршама алға бірнеше қадам басуымен байланысты деп есептеймін. Сайты отқандай фармацевтикалық зауыттар бізде он шақты бізде өндіріс алаңдары ашылып отыр осы уақытта. Әрине, олардың филиалдары немесе шетел өндірушілердің біздің Қазақстандағы филиалдары ашылып отыр. Оған қарамастан әлі де жоспарлануда бізде осы фармация саласында бірнеше кәсіпорындардың ашылуы, шетел компанияларымен қаржыландыру есебімен немесе өзіміздің отандық қаржыландыру есебімен бізде осы жоспарлануда 42 сауда атауы өндірілу. Оның 15-і дәлік зат болып саналады. Тамаша. Енді сіз айтып жатсыз, бізде 33%-ға өсті. Оның үстіне қаншама ірі-ірі орындар бар, мысалы, дәрі өндіретін. Осы жалпы елдегі өндіріс, фармацевтикалық дәрі өндіру отандық сұранысты толығымен қамтып отыр ма? Егер Қазақстан бойынша салыстыратын болсақ, бізде негізінде әлігінге дейін импортқа тәуелділік сипат сақталуда. Бұның себебі бізде бүкіл тіркелген сауда орталарының барлығы тек қана біздің нарықтың 15-16% ғана құрайды. Қазақстанда өзіміздің отандық өнімдеріміз. Оның тек 84-85% шетелден әкелінеді. Сондықтан негізінде медициналық сұранысқа жауап беретіндігін осы жаңа мен айтып кеткендей, алдыңғы жылдарға қарағанда 33%-ға өсті дегеніміз ол отандық өнімдермен біздің ауруханалардың қамтамасыз етілуі. Бұл басқа жеке көрсеткіш. Сондықтан негізінде сіздер білесіздер, ауруханалық деңгейде, стационарлық деңгейде бүкіл препараттар өте қымбат тұрады. Егер де қаржылай түрде есептейтін болсақ, ақшалай түрде, иә, негізінде бүкіл препараттармен сұраныстың жабылуы, иә, ұсыныспен. Егер де бөлшектік саудада 60% болып отыр ақшалай түрде, ал 40% ол ауруханалық стационарлық деңгейде дәрілік заттармен қамтамасыз етіліп отыр тегін немесе жеңілдікті. Ал егер де абсолюттік шамаға келетін болсақ, қазіргі таңда ол 20%-ға жуық ауруханалармен қамтамасыз етілуі, ол 33%-ға дейін көтерілді деп айтып отырмын алдыңғы жылдармен салыстырғанда. Және 80%-ы ол бөлшектік сауда ұйымдарымен, яғни дәріханалармен қамтамасыз етіліп отыр. Енді дәрі-дәрмектің санынан жаңағы адам күшіне өтсек, енді өздеріңіз сияқты фармацевт мамандар қазір елімізде тапшылық ете ме, жоқ па? Негізінде бұл құбылыс негізінде әрбір аймаққа ерекше, өйткені олардың барлығы сол бітірген фармация мамандығын бітірген түлектердің өзінің қажерге барып орналасқандығынан байланысты. Біз білеміз, негізінде фармацевтикалық білім беретін оқу мекемелері, орындары, бүкіл қалада, бүкіл облыста жоқ.
Осыған орай мектеп бітірген немесе колледжді бітірген түлектер ең алдымен олар осы фармацевт болу үшін осы өңірлерге келеді оқуға. Оқуын 5 жыл оқып немесе колледжді бітіріп диплом алғаннан кейін, фармацевт атанғаннан кейін олар өз өңірлеріне қайтып кетуі мүмкін. Бұл құбылыс негізінде тұрақты, жылдан жылға сақталып келе жатқан құбылыс. Сондықтан кейбір қалаларда жеткіліксіздік байқалып отыр. Оған қоса тағы бір фактор әсер ететін ол дәріханалардың санын артуы. Егер де алдыңғы деректермен салыстыратын болсақ, бізде 5 жыл бұрын 8 мың дәріхана болатын болса, бөлшектік сауда саласында, ал қазіргі таңда оның барлығы 12 мыңнан асып отыр дәріханалар. Бұл яғни орын тапшылығын тудырады. Немесе фармацевт орын тапшылығын қоса фармацевт мамандардың жеткіліксіздігін тудырып отыр. Басқаша айтқан кезде, яғни бұл құбылыс бір текті таралмаған Қазақстан бойынша. Бір қалаларда жеткілікті фармацевттер, бір қалаларда жеткіліксіз. Мен арнайы статистикалық мәліметтерді жақын арада қараған болатынмын. Жалпы фармацевттердің саны негізінде Қазақстанға шаққан кезде, Қазақстанда 10 мың адамға шаққан кезде, Қазақстан бойынша 4-6 фармацевтке тән екен, ал Қарағанды қаласы бойынша, облысы бойынша бір ғана фармацевт. Яғни 10 мың адамды бір ғана фармацевт қамтамасыз етеді. Біздің фармацевт қалай қабылдап отырсыздар? Негізінде ол, білесіздер ғой, ол 10 мың деген адам көрсеткіш. Әрине. Жалпы дәрігерлердің тарапынан болуы мүмкін, немесе бір адам бірнеше рет келуі дәріханаға, ол сипатпен сипатталады. Жалпы фармацевттер дәріханада соның барлығын қамтамасыз етуге тырысып жатыр. Енді мынау дәрі-дәрмекті айттық, мамандар туралы айттық, енді фармацевтикалық зерттеуге өтсек, жалпы Қазақстанда өтіп жатқан осы зерттеулер дәрі-дәрмектің құрамы деген сияқты, соны қаншалықты нәтиже беріп жатыр? Жалпы бізде жүйе, бірінші дәрі-дәрмектердің Қазақстанда пайда болуы өндірістен басталады, Өндірістер ол ғылыми зерттеулерден басталады. Түсінікті, бізде ғылыми зерттеулер негізінде екі бағытта мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп жатыр. Ол біріншіден докторантура деңгейі, магистратура, докторантура деңгейлері. Яғни магистрант немесе докторант өзінің диссертациялық жобасы негізінде ғылыми жұмыс жазып, оны ары қарай коммерциализациялау, немесе қаржыландыру дейміз, немесе нарыққа шығару мақсатында жұмыстарда жасауға мүмкіндіктер қарастырылған. Университет деңгейінде грант негізінде, бұл бір бөлек. Екінші бөлек, бізде мемлекет тарапынан көптеген ғылыми жобалар бар. Ғылыми жобаларды, ғылыми техникалық жобаларды іске асыру мақсатында қаржыландыру конкурстары бар. Сол конкурстарға докторанттар, немесе қазіргі таңда ғылыми дәрежелері бар мамандар, немесе ірі өнеркәсіптегі компанияда қызметкерлер өздерінің жобаларын ұсыну арқылы конкурстан өтіп қаржыландыруға ие бола алады. Сол қаржыландыру негізінде ғылыми зерттеулерді жүргізуге толыққанды реактивтер, тағы сол сияқты қосалқы заттарды құрамын жасауға қажетті бүкіл заттардың барлығын қамтамасыз етуге мүмкіндіктер қарастырылған. Тіпті шетел тағылымдамасына дейін бар. Енді екінші сұрақ, бұл жағынан тағы да патенттік деңгейі. Көптеген бізде ғалымдар және докторанттар өздерінің жаңалықтарын ғылыми бейіндегі олардың барлығын патенттеуге міндет болып өздерін санайды. Себебі бұл деген сөз, олардың өздерінің әдістемесі арқылы, өздерінің технологиясы арқылы белгілі бір дәрілік заттарды өндіру, яғни өздерінің жаңағыдай жауапкершіліктерді өздеріне алу арқылы жаңағыдай мүмкіндіктер қарастырылған. Сол патенттердің арқылы олар болашақта препараттарды өндіруге, яғни Қазақстанда сақтап қалуға, отандық өндірісті дамытуға мүмкіндікті береді. Яғни ол бұл мүмкін жеке меншіктегі патент, немесе ол университет деңгейінде, мемлекет деңгейіндегі патенттер. Бұл жалпы осы фармация саласындағы осы ғылыми зерттеулердің деңгейі. Қонақта бізде ер болады, көңілі бізге кең болады. Осы кісілердің арқасында сырқаттарыңызға ем қонады деп қояйын. Бүгін біздің студиямызға келіп, әдемі әңгіме өрбітіп сұхбаттасқаныңызға рахмет, істеріңіз алға баса берсін. Сіздерге үлкен рахмет, көріскеніңізге қуаныштымын. Жақсы. Тамаша, рахмет көп. Құрметті көрермен, бізде алда айтылар көптеген пайдалы ақпараттарымыз бар, сол себепті арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Ақсөйле, жаңағы қарындасым, жаңағы інім кішкентай ит алып келді ғой. Ит дегенде күшік, ана ит деуге келмейді былайша айтқанда. Өзім бір қазір үйге, енді үйдің бәрін реттеп, сыртын бәрін
құрастырып, құрап, қалап деймін бе, сөйтіп қойдық қой. Енді сол үйді күзететін күзетші керек. Жаңағы рокки-поккиларың болмайды. Бір үлкен алабай ма, төбет пе, табу керек. Негізі сен енді таныстарың жоқ бет, ит сататын. Ит сататын ба? Қазір негізі ит алып, ит іздеу деген шынымен бір қиын болып кетті. Бала кезімізде бүйтетінбіз. Мысық керек дейміз, сосын далаға шығамызда бүйтіп жан-жағымызға бір 10 метр алшақ қарасаң, мысықтар жүгіретін. Соны біреуін желкесін ұстап, үйге алып келесің. Болды сол үйдің мысығы отын. Қазір кәдімге арнайылап сатып алады, оны ветеринарға апарады. Анасы мынасын еккізеді, ой-бой, оның тамағы бар, насы бар. Жалпы сен айтып жатқан иттен жоқ атыр ғой, сол себепті менде үйтіп қаңғып жүрген ит жоқ екен. Енді бізде ауылда жаңағы күшік іздеген кезде бір естиміз, осындай осындай кісінің үйінде иті туыпты деп. Сол үйге барамыз, иттен жаңа еркек ұрғашысын отырып таңдап отырып аламыз, түсін деген сияқты бәріміз таласып. Енді мен қалада болтыр ма, оның алдында ма кетіп бара жатқанда бір кішкентай күшікке адам сияқты киіндіріп қойыпты да бір кісі. Ертіп жүр, енді чихуахуа ма сондай кішкентай. Сосын мен кішкене дауыстап айтып қалдым да, қасында досым бар. Уф, адам сияқты киіндіріп тастапты, бір түрлі деп. Ана кісі ашуланып шықты ғой. Жаңағы былай кетіп бара, сызылып кетіп бара жатқан адам жоқ. Ол адам ол. Ол кәдімгі адам, ол да өмір сүру керек, ол да тамақтану керек, ол да киіну керек деп ұрсып тастады маған енді. Қызық. Қазір жоқ, қазір шынымен де бірдеңе деп айта алмайсың. Бала кезімізде иттер күркеде жатады, берген тамақты жейді, іштеңе демейтін. Қазіргі иттер сәнді. Олай болса құрметті көрермендер, дәл осындай сәнді, әдемі делікші, күлкілі сәттерге толы бізде әдемі бейнероликіміз бар. Олай болса бірге тамашалайық.
Жақсылыққа жаны құмар біздің көрермендеріміз күн жоспарын іске асыруға дайын отырған болар. Әр істің басы қалай басталса, соңында солай бітеді. Енді сәтті күн болсын бағдарламасының ұжымы бүгінгі күндеріңізді көңілді әр тиімді етіп өткізуге себепші болды деген ойдамыз. Иә, ал бізге берілген студия уақыты осымен өз аяғына жетті. Бұдан да қызықты бағдарламалар өз кезегін күтуде. Жібермеңіздер. Сәтті күн болсын.